Если удандык номер 2-ші сотының аядай ғана залында ене шаншар жер жоқ. Жемқорлығысы бойынша бұрынғы болса да, әрі лауазым иелерін күнде соттай бермейді. Қорғаушының наразылығына қарамастан, судья сотты журналистер үшін де ашық деп толеранттық танытты. Вот такая обстановка. Статистика агенттігінің бұрынғы төрайымы бұл сотқа іштей дайындалып келгендей. Бұл оның сырт келбетінен де байқалып тұрды. Мешімбаева өзіне тағылған айыптардың ешқайсысымен келіспейді, сәйкесінше кінәсін де мойындамайды. Мен ешбір іс бойынша өзімді кінәлі санамаймын. 176 бап болсын, 307 бап бойынша айыптарды толық мойындамаймын. Статистика агенттігінің өкілдері бұрынғы басшысын халық санағын өткізуге бөлінген бюджеттің 700 миллион теңгесін құмқырды деп айыптайды. Қызмет бабын теріс пайдаланып, мемлекетке 3 миллион теңгеден астам шығын келтірді деген айып тағы бар. Мешімбаеваның адвокаты қорғау тактикасын дәл осы айыптар төңірегінде құрған. Департамент бір бланкының құны 7 теңге көлемінде бекітті, ал Мешімбаеваның жарлығымен баға 17 теңгеге дейін көтерілді деген мәлімдемеңіз неге негізделген? Дәлелдер материалынан алдым, және сізге қайталап айтайын, ол кезде мен агенттікте жұмыс істеген жоқпын. Адвокат экс-шенеуніктің араб әмірліктеріне қашып кетті деген мәліметті де жоққа шығарды. Анар Мешімбаеваның сөзінше, қаржы полициясының рұқсатын алып, қызымен Түркияда демалып, одан кейін Мәскеу қаласына барып тұрған. Ал осыдан бірнеше ай бұрын қаржы полициясы ең ірі қашқын жемқордың бірін ұстаған арнайы операциясы туралы мәлімдеген еді. Әзірге статистика агенттігінің бұрынғы төрайымы осыған байланысты туған сұрақтарға жауап беруге дайын емес. Егер кінәңізді мойындамасаңыз, Қазақстаннан неғып кетіп қалдыңыз, оны айтыңызшы. Қорғаушы тарап қылмыстық істегі ең басты фигуранттар Мешімбаеваның бұрынғы орынбасарлары мен Киік баспа үйінің бұрынғы құрылтайшысы Серік Тұржановты іске қосып, куә ретінде сотқа қатыстыруды талап етуде. Бұл адамдардың бәрі бұған дейін осы іс бойынша сотталып кетті. Судья бұл шағымды қанағаттандырды. Келесі отырыс 99-ның 9-ына белгіленіп отыр.